то, что уже почти 4 күннен кейін менің туған күнім. Вообще ұмытып кеткенмін, үйдегілерде ұмытып кеткен. Бүгін за столом отырып айтамын, мама, оказывается, мен туған күнім 5 күннен кейін ғой десем, бүгін қай число дейді ғой. Я говорю, 17 десем, мама. Дейді, я говорю, сен ұмытып кеттің ғой, иә? Ну, ничего страшного, мен де ұмытып кеткенмін ана жолы. Кеше түнде бірақ есіме түсті. Үйге қарай бара жатырмын, өйткені білесіздер қанша күн жол жүріп, енді үйге жетейін деп жатырмын. Қазір келесі историяны қараңыздаршы өтініш. Саған достар, мен қазір өте қуанып тұрмын. Мен бүгін эфирде көз жасымды өзіме көрсетпеймін деп уәде бердім, көрсетпедім. Бірақ жарнама барысында сыртқа шығып жылап алдым. Мен қазір бір бояу ұжымына үлкен алғысымды айтқым келіп тұр. Прикиньте, эфир біткеннен кейін қазір маған анам хабарласып өте керемет ақпараттар айтты. Не жайында айтқан барлығын менің ойымша ертең Камила ханым мен Шахм мырза рұқсат берсе көгілдір экранда көрсеткеніміз дұрыс болады ау. Мен Шахм мырза, Камила ханым мен қазір үйге прям бақытты қайтып бара жатырмын. Прикиньте. Мен айттым ғой, мен кешіріп осылай не істемесем, өткенде субботадағы эфирде айттым ғой, тура солай болып жатыр. Қалай мен кешірім сұрап, сондай қадамдар жасап бастадым. Прикиньте, шын менің қазір анамнан керемет жауаптар алып отырмын. Дәл қазіргі сәтте. Кеше мен үйге барып, ұйықта қалған екем. Мен негізі жол сосын аз ұйықтаймын да, сол ұйқым қанбайды. Кеше адыршы ұйықтадым. Жұмыс бабы бойынша история салам керек болған, бірақ салмадым. Кешірім сұрайын бәрінен. Вот, бүгін салам бәрін. Бүгіні мен эфирде болмағанда бізге Замира ханым келген болатын. Привет. Всем привет ее подписчикам. Кеше Замира ханымды бүгін жыртат деп бейітіп отқан ма, қарап. Енді ауырсынды да. Бүгін Замира ханым қалай көңіл күйіңіз жалпы? Нормально сегодня. Бүгін күшті бола ма? Жоқ, енді білмеймін, күшті бола ма, болманы заранее не могу сказать. Лекарство приму тоже чуть-чуть болит. Жазылып кетсін, достар. Жазылып кеткеннен кейін негізі эфирді жаратын сияқты. Сияқты емес, жаратын. Баршаларыңыз Пиндодо Қытай. Алғашқы рет отыруым. Ол жігітті бүйтіп өзім жүр демесең істемейді екен. Красавчик. Привет деген қалай еді? Жігіттерге жабысуында қашан қоясың? Костюм қадауға келдік. Құндыз ты тут свою маску забыла. А ты свою маску? Примерно Құндыз это без мейка по утрам. А, нет, вот смотрите. Сейчас оплачиваем 30 тысяч. Что забрать? А сейчас много звонит насчет Индии. Это у вас вечеринка или что? Нет, это у нас для эфира мы будем танцевать. Ал, в общем, костюмдарды алдық, білмеймін, біз деген нормально ақша қалдырып костюм алып жатырмыз прокатқа. Бағасы қымбат. Мен таң қалдырғаны депозиттің суммасы. Вроде бы бірге бір қалдыру керек, но бұл жерде бірге бір емес, бірге 3 па немене сондай болып кетті, короче. Осы биден бірінші он алмасам, мен қапа болам. Қапа боламыз, біздің соншама ақшамыз кетеді. Ну, хотя біз еңбектеніп жатырмық негізі. Я думаю, біз аламыз. Деп сенейік. Жүр, балам, қол ұстасып. Жол болып кетейік. Мама. Бүгін баласы мамасына кофе алып берді. Хотя жағымсыз екен, да? Иә, бір түрлі бір. Жоқ, как так можно? Айтайықшы, примерно костюмымыз 30 мыңға шығып жатыр, да? Никого искать не будем деп басқа. 30 мың теңге шығып жатыр, да, костюмға екемізге. И тұрады да, костюмды алып кететін кезде 60 мың қалдырасыңдар дейді. Сонда получается 90 мың теңге. Алло? Мен жаңа бір нәрсе көріп қалдым, Мейірбек. Осы несі? Мен Камила ханымның фанатымын ғой, даже осындай Камила деген жазу, колготки өзімен бірге ұстап жүремін, өйткені Камила ханым мен сүйікті жүргізушім. Өтірік айтпашы. Балназының колготки ғой, мен досым деп сөйтіп подстава жасайды, Балназын алып кетті срочно. Ата Құндызға киіп қояды. Просто мынау болмайды саған, басыңа кисең де жарамайды, жыртылып кетеді. Аяғыңа кисең де. Бір-екі күн отыспай тұрады ғой, үйде болайық, потом көреміз екеуміз. Нам придется друг друга потерпеть несколько дней. Да, амал жоқ. Негізі красивый он. Әдемі жігіт негізі. Мамасымен кездесіп қайтты. Және бүгінгі... мамаңның сыйлағаны ма? Өте әдемі екен. Және бүгін Азизаның бір сөзі кәдімгі жүрегімді елжіретіп берді. 26 жылдың ішінде бірінші рет таңертең тұрғанда, 27 жыл ішінде
бірінші рет таңертең оянғанда өзімді өте жеңіл сезіндім. Иә, өте жеңіл сезіндім. Бір андай, білмеймін, басында таңертең оянған кезде бір ауыр оянатынмын да, ал кеше именно таңертең оянған кезде өте бір жеңіл сезініп, жеңіл жүрдім кеше. Налегке дейді ғой, как андай перышко сияқты, прям күшті сезім екен. Бірақ менің ойымша анаңа екі есе қиынырақ саған қарағанда, өйткені ол кісі жаңағы өзін кінәлі сезінеді, жол шайғысы келеді. Ол кісі қалай? Қандай жоспар қойды? Ол кісі бүгін кешке тағы да кездесеміз, ана племяннигінің ұлы бар, сонымен тағы да танысамыз. Қайырлы күн, қалайсыздар? Жалпы сағат 9:30 болды. Негізі қайырлы таң көбісіне. Қазір жолға шығайын деп жатырмыз. Мына кісіні алып кеттім. Жолдан сол Астана. Күтіңіздер. Ал міне студияға келдік.